кейде адам баласының бастаған ісі сәтті аяқталады. Ал кейде өкінішке орай, сәтсіздікке ұшырап, еңсеміздің түсіп кететіндігі де жасырын емес. Жақсылық пен жамандық Алладан деп пенделікке салынып, Алладан келген сынақ қой деп жылы жауып жатамыз. Дұрыс. Бірақ бұл сынақтың да өз себебі бар шығар. Ойланып көрейікші. Сәтсіздікке ұшырадық. Енді астарын ашуға тырысып көрейік. Кейбір қағидаларға назар салсақ, біздің сәтсіздікке ұшырауымыз Аллаға қарсы шығуымыздың жемісі. Сіз кімді, нені разы етемін деп күнә жасап жатырсыз. Сәтсіздік сол күнәні жасауыңызға себеп болып жатқан жақтан келеді. Қасиетті Құранда қайсы бір адам менің жолыма ілессе, ол адаспайды және бақытсыздыққа ұшырамайды делінген.